Изаткүл қызымыздың құлағына сырғасын салайын деп жатыр. Сырғасын алып тақсаңыздар, аға, иә. Ой, мінекей, міне, міне, аға. О, аға. Аға, өздері тақсын, араласпаңыздар. Жақсы, аға. Міне, ой, екі жеңгесі екі жағынан шығып тағып жатыр. Қандай керемет. Екі жеңгесі беретіндеріңіз болса, берсеңіздер болады. Аға, тағып алсын, бірінші тағып алсын. Тақпай қойсын, тағып алған жақсы. Негізі өздеріңіз тағады дедіңіздер, жылағыш, ештеңе жоқ, ничего страшного. Аха. Ал, өз қызымызға өзі тағып, ну, нормально, ничего страшного. Аха. Міне, о, қызымызды сырғалым қылып атап жатыр, құрметті ағайын. Бриллиант тағып жатыр, қалай шапалақ ұрмайсыздар? О, қандай керемет. Ал, мінекей, сырғалымға атанды, құрметті ағайын, қол соғып қойыңыздар, үкісін тағып қояйық. Енді, мінекей, оу, рахмет. Екі жеңгесі бір нәрсе бере ма деп тұрған сияқты, береді, уайымдамаңыздар, жақсы, әзілдеп жатырмын. Құтты болсын, мына осылай сіздердің жақсы жолдарыңызды берсін, тек қана жақсылық болсын деген ниеттеміз. Жанынан тұрып, күшті бір фотоға түсесіңіздер болады. Келіңіз, рахмет. Давайте, келіңіз. А, жақсы, бәрі осы жерде ма? Жақсы, ой, тамаша. Ана сүті дейді, ха, келіңіздер, аға. Әке күші деген бар, мына өздеріңіз көресіздер ғой, жақсы, аға. Ана сүті дейді, кімге береміз, аға? Міне, дүйім жұрттың көзінше, құрметті құдағи айтып жіберсін, келіңіз. Майгуль, спасибо вам за дочь. Теперь это моя дочь. Спасибо, что вырастили, скормили, воспитали. И вот познакомилась. Вау, күшті шапалақ ұрып қойыңыздар құдағиға. Міне, ана сүтін беріп жатыр, аға. Қандай керемет, аға. Рахмет. Тух, қанша берді екен? Десе, ойнайды, аға. Ал, фотоға түсіп алсаңыздар болады. Келіңіздер, аға. Жанына тұрып фотоға түсіп алсаңызшы, тез, аға. Міне, өзіміз дегенде жеңіл, келіңіз, екі жақ бір, кішігірім, аға. Фотоға түсіп алсаңыздар, құтты болсын, сырғалым болған құтты болсын, сырғасы құтты болсын қыздарымыздың. Лайым болсын, бағы жансын, бақытты болсын, ана бақытын, әйел бақытын тілейміз. Келіңіздер, құтты болсын, аға. Бол. Қандай фотоға түсеміз.